Облыс аумағында табиғи өрттің алдын алу және жою су айдындарында азаматтарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Күшті әсер ететін улы заттарды қауіпсіз реагенттерге алмастыру. Облыс әкімінің орынбасары Бағдат Азбаевтың төрағалығымен өткен комиссияның кезекті отырысында осы өмірлік маңызы бар мәселелер жан-жақты талқыға салынып, тиісті шешімдер алынды. Толығырақ тілшеңмесінде. Комиссия отырысындағы үш мәселенің екеуі өрт қауіпсіздігінің алдын алу мен суға шомылу маусымында қайғылы оқиғаларды болдырмау туралы сөз болды. Биылдың өзінде облыс аумағында табиғи және техногендік сипаттағы 18 төтенше жағдайлар тіркелген. 211 өрт оқиғасынан 10 адам зардап шегіп, 2 тұрғын көз жұмды. Ал суға шомылу маусымы таялған сайын қауіпсіздік шараларын күшейту міндеті тұр. Өткен адамдардың бейжайлығы салдарынан ажал құшу фактілері азаймай келеді. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Аслан Жұмашевтың мәлімдеуінше, суда сақтық шараларын сақтамағандықтан биылдың өзінде ажалын судан тапқан қайғылы оқиғалар бар көрінеді. Тіпті жеке демалыс орындарында адамдардың суға кету оқиғалар жиі кездеседі. Су жағасында жеке кәсіппен шұғылданушылар суда құтқару шараларына құлықсыз. Өзен көлдердің жағасына дәмхана немесе демалыс орындарын ашады да, су біздік емес деген желеумен жайбырақат жүреді. Су қорғау аумағына ондайларды жақындатпаған дұрыс деп ойлаймын. Екіншіден олай болған жағдайда арнайы медициналық бекеттермен суда құтқару қызметтерін ашуға міндетті. Өзіміздің тарапымыздан әдістемелік көмек беруге міндеттіміз. Бізге адам өмірі өте қымбат. Жазғы мезгілде өрт қауіпсіздігі шараларын сақтамау салдарынан орман және дала өрттері жиі болады. Әрине, табиғат аясында серуендеп, демалуға әрбір адам құқылы, бірақ тұрғындардың демалыс кезінде от жағып, темекі тұқылын кез келген жерге тастай салу себебінен қоршаған ортаға кері әсерін тигізетіні тағы бар. Сондықтан өртке қарсы күресті жандандыру бүгіннен қолға алу абзал. Балаларды суда шомылуға үйрету қайғылы оқиғаларды азайтудың бір әдісі. Облыс әкімінің орынбасары Бағдат Азбаев суға кетіп көз жұмғандар санының азаймай отырғандығына қанжылысын жеткізді. 270 человек. 10 жыл ішінде облыс бойынша 270 адам суда ажал құшса, оның 70-і балалар, ал 106-сы 18 бен 20 жас аралығындағы тепсе темір үзетін жас адамдар. Бұл не деген масқаралық? Біріншіден әрине ата-аналар кінәлі десек, екіншіден ішімдік ішіп мас күйінде суға шомылу дер едім. Сол себептен түсінік жұмыстарын жүргізіп, қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды тапсырамын. Бұл тақырыпқа өңірдегі оқу орындарының бәрінде ата-аналар жиналысы өткізіліп, сын ескертпелер айтылған. Су айдындарын жетекшілермен келісім шартқа қол қойылған. Облыс аудандарында да жергілікті әкімдерге қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға тапсырмалар берілді. 2017-2018 году бассейнах барса школьников. 2017-2018 жылғы оқу жылында оқушылар сарайында, жайық самалы бассейндерінде, Хисмет Хапанова атындағы гимназияда балаларды жүзуге үйрету шаралары нақты қолға алынды. 2680 оқушыны суда жүзуге үйрету міндеті қойылып отыр. Ал Орал және Ақсай қалаларымен қатар аудандарында осы бағытта тиісті тапсырмалар берілді. Жазғы лагерлерде де жаттықтырушы мамандармен толық қамтылады. Комиссияның кезекті отырысында қаралған мәселенің бірі күшті әсер ететін улы заттарды реагенттерге алмастыру тақырыбында болды. Қазіргі уақытта облыс аумағында 7 химиялық қауіпті нысандар бар. Жергілікті атқарушы органдар жеке қорғану құралдарын жинақтау, жаңарту және техникалық қызмет көрсету бойынша кезең-кезеңмен жұмыс жүргізіп келеді. Дей тұрғанмен, бұл жұмыстарды жандандыра түсудің уақыты жетті. Бірінші кезекте химиялық қауіпті нысандардың санын азайтудың кезі келді. Ал бұл айналып келгенде зақымдауы мүмкін аймақта тұратын адам санын екі есеге дерлік азайтады деген болжам бар. Талқыға салынып қаралған үш мәселеге де тиісті шешімдер алынды. Лұқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.